Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағанды облысында онкологиялық аурулармен күресу жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Бүгін осы мәселелерді облыс әкімі Ерлан Қошановтың өзі қарастырды. Қарағандының шенеуніктері қаланы жасыл желекке орап жіберуге 500 миллион теңге жұмсамақ. Атқамінерлер Голландиядан 120 миллион теңгеге шырай гүлге тапсырыс беріпті. Саран қаласының жұрты қыста жылусыз қалатын түр бар. Аймағымызда онкологиялық аурулармен күресу мәселелері жолға қойылған. Сондай-ақ дәрігерге мобильді түрде жазылу үшін 280 мың адам Дамумет қосымшасына тіркелген. Бұл жайында облыс әкімі Ерлан Қошановқа денсаулық сақтау басқармасының басшысы Асқар Хорошаш баяндап берді. Облыс әкімі медициналық мобильді қосымшаның дұрыс қолданылмай жатқанын сынады. Өңірде қатерлі ісік аурулары азайып келеді. Диагностикалық парк заманауи техникалармен жабдықталған. Сондай-ақ облыстық маммологиялық орталық құруда жоспарлануда. Денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Асқар Хорошаш онкологиялық аурулармен күрес шаралары жайында облыс әкіміне баяндап берді. По поручению главы государства Министерством здравоохранения. Елбасының тапсырмасымен денсаулық сақтау министрлігі 2018-2020 жылдары онкологиялық аурулармен күрес бағдарламасын қабылдап, Қарағанды облысы алдыңғы қатардан көрініп келеді. Бағдарлама аясында атқарылған жұмыстардың сапасы да саны да жоғары деңгейде. Аппарат жиында Дамумет мобильді қосымшасына тіркелушілердің көбейіп келе жатқаны айтылды. Бүгінде қосымшаны қолдануға 280 қарағандылық тіркелген. Тұрғындарды Дамумет мобильді қосымшасына тіркеу бойынша бүгінгі күні қосымшаны пайдаланушылардың саны 280 мыңнан асты. Екі аптаның ішінде 35 мың адам қосылды. Барлық өңірлер белсенді түрде жұмыс істеуді кестеге бойынша жұмыс істеп жатыр. Аймақ басшысы мобильді қосымшаның өз деңгейінде жұмыс істемей жатқанына көңілі толмайтынын атап өтті. Ерлан Жақанұлының айтуынша, Дамумет хабарламаларды дұрыс жібермейді және заманауи үлгіде қызмет көрсетуге дайын емес. Алайда денсаулық сақтау басқармасының басшысы Асқар Хорошаш аталмыш шараға басты назар аударылып жатқанында тілге тиек етті. Пользователям мобильного приложения я, например, не получал уведомления. Ерлан Жақанұлович, мы с вами отдельно отработаем, если позволите. Но вообще всему населению нашей области, значит, уведомления о, это называется пуш-уведомления, приходят о том, что необходимо... Это я с вами отдельно разберусь за это, понимаете? Я понял. С вами отдельно мы отработаем. Вы просто под возрастную категорию не попадаете. Там в определенные возраста не каждый... Оскар, лучше помолчи, я прошу. Хорошо? Работайте в этом направлении. Для чего мы 280 тысяч человек? Жұмыс істеңіздер, біз не үшін 280 мың адамды текке тіркеп қоямыз. Жақында іс жүзінде жалпы халық қолдана бастайды. Бұл жобаны біз не үшін енгіздік. Мен өзім бұл қосымшаны қолданамын. Бірақ флюорография болсын басқа да ескерту ешқандай жөні түзу хабарламалар көрмеймін. Әлде маған жеке қосымша ашасыздар ма? Маған жеке қосымша керегі жоқ. Менде басқалармен бірдей қосымшаны пайдаланғым келеді. Ерлан Қошанов бұл қосымшаны мыңдаған адам қолданатындықтан сапалы жасалуын міндеттеді. Егер мобильді қосымша дұрыс жұмыс атқарса, қаншама адамға жеңілдік және жемқорлықтың алдын алуға болады. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандының қоғамдық кеңес мүшелері бюджет қаражатын желге ұшырып жатқанын айтып, қала билігін айыптап жатыр. Белсенділер олардың қалаға аспалы шырай гүл сатып алуға бөлген қаражаты таң қалдырып отыр. Саябақтарды басқару бөлімі Голландиядан әкелінетін осы гүлге 120 миллион теңге бөлген екен. Ал жалпы Қарағандыны көгалдандыруға бейіл жарты миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалғалы отыр. Биліктегілер 500 миллион теңгеге Қарағандыны жасыл желекке орап жібергелі отырған сияқты. Қазірдің өзінде қала көшелерінде отырғызылған гүлдің төрт түрі пайда болыпты. Оның көбі шырай гүл. Мұның жерге отырғызылатын түрі қымбат емес және ерекше күтімді қажет етпейді. Ал оның тұғырдағы құмыраға отырғызылатын мына аспалы түрі Голландиядан алдырылған. Тиісінше бағасы қымбат, күтімді де талап етеді. В
Осы гүлді шетелден алдырмай-ақ, неге өзімізге өсірмеске? Ал саябақтар басқармасы жылы жайымыз бен басқа жағдайымыз жоқ деп басын алып қашады. Дегенмен шаруашылықты жүргізу құқығы бар, саябақтарды басқару бөлімінің бұл жұмысты атқаруға мүмкіндігі бар. Тек өздері құнттамайды оны. Ал шенеуніктер белсенділердікі бос айғай дейді, өйткені Қарағанды Астана мен Алматыдан кем емес. Оларда аспалы шырай гүл бар, бізде де болу керек екен. Айтуларынша бюджет қаржысы желге ұшқан жоқ, әр гүлдің есебі бар. Бірақ оның бір түбіне қанша қаражат жұмсалып жатқанын айтпады. Облыс орталығы болған соң біз ешкімнен қалыспауымыз керек. Жұмсалған әр тиынға есеп бере аламыз. Ал шырай гүлдің өзін шетелден сатып алу мәселесі дау туғызғаны рас. Сондықтан оны енді өзімізде өсіретін боламыз. Жоспарда бар. Шенеуніктер келесі жылы жылы жайларды реттеп шырай гүл өсіруді қолға аламыз деп отыр. Дегенмен оның ұрығы бәрбір Голландиядан сатып алынады. Әзірге қала көркін ашып тұрған гүл отырғызылған мына құмыра ғана өзіміздік екен. Биліктегілер бұл жергілікті зауыттың өнімі екенін мақтан тұтып отыр. Мирамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Саран қаласының жұрты қыста жылусыз қалатын түрі бар. Өйткені орталық қазандығының жөндеу жұмыстары әлі бірнеше жылға созылады деп күтілуде. Мұндай тұжырым құрылыс бөлімінің өкілдері мен автономды қазандықтардың басшылары жиналған облыстық кәсіпкерлер палатасы отырысында мәлім болды. Саран қаласын тұрғындарын алдағы жылыту маусымында тағы қиындықтар күтіп тұр. Себебі 2013 жылы уәдетілген орталық қазандықтың құрылысы биыл тағы бітпейді. Облыстың экономикалық сотының шешіміне сәйкес мердігер, яғни Павлодар зауыты, өткен жылдың 1 қазанына дейін қазандықты қолданысқа беруге міндетті болған. Алайда бұл мәселе жабулы күйінде қалды. Аталмыш мердігер банкротқа ұшырады, ал құрылыс аяқсыз қалды. Енді құрылыс басқармасы қазандықтың жай кейін анықтау үшін техникалық аудит бойынша конкурс жарияламақ. Қорғаныс басқармасы техникалық аудит бойынша байқау жариялады. Онда қазіргі жағдайды бағалау және қаржылық ізденістер көрсетілген, яғни аталған объектінің құны қанша тұрады, ол жеткілікті ме сынды мәселелерді талқылау керек. Енді бұл мәселеге облыстық кәсіпкерлер палатасы араласты. Бастамашы топ автономды қазандықтардың басшылары болды. Олардың алдағы болашағы жақын арада қала аралық қазандықтың салынып бітуіне байланысты. Егер құрылыс аяқталмаса, шағын қазандықтардың басшылары ескірген жабдықтарды жаңартуға мәжбүр болады. Бұл сөзсіз жоғары тарифтерге әкеп соғады. Десе де орталық қазандық салынып біткен жағдайда жүздеген адам жұмыссыз қалулары әбден мүмкін. Люди, которые более 15 лет обеспечили тепло, 15 жылдан астам жылумен қамтамасыз етіп келе жатқан адамдар құр босқа жұмыссыз қалмаулары керек. Олар сосын жұмыссыздардың санын толтыра алмайды. Әр қазандықта орташа есеппен 15-20 адам жұмыс істейді. Енді оны 15-ке көбейтсек 225 шығады. Сонда 225 адам жұмыссыз қалулары мүмкін. Олар соңғы 3 жылда жергілікті атқарушы органдардан осыған байланысты нақты жауап ала алмай жүр. Сондай-ақ сарапшылар газ отынына өту перспективасын қарастырмақ, бұл Сарыарқа газ магистралінің құрылысына тікелей байланысты. Ал мұны ауыстыру нүктесі техникалық аудит болуы тиіс. Қазандықтың жай-күйін бағалап біткеннен кейін ғана құрылысты аяқтау жобасы әзірленетін болады. Айжырқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Рұқсат етілмеген жерден жолды кесіп өтпек болған жаяу жүргінші өлім құшты. 17 маусым күні түнгі уақытта 28 жастағы Volkswagen Polo автокөлігінің жүргізушісі жолды кесіп өтуге ниеттенген әйел адамды қағып кеткен. Алған жарақатының салдарынан қала тұрғыны оқиға орнында көз жұмды. Сарантас жолы мен Сәкен Сейфуллин көшесінің қиылысында болған жол көлік оқиғасына байланысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 3-ші тармағына сәйкес алдын ала тергеу жұмыстары басталды. Сонымен қатар мерт болған әйелдің жеке тұлғасы да анықталуда. Қазіргі уақытта аталған факт бойынша тиісті сараптамалар тағайындалып, сотқа дейінгі жұмыстар жүргізілуде. Аталған факт бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр, тиісті сараптамалар тағайындалды. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты.
Бір кезде хан шайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңға жайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мені ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Облыстық тарихи өлкетану мұражайынан мемлекеттік қызметкерлерге арналған бұрыш ашылды. Шараны мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті мен музей қызметкерлері бірлесе ұйымдастырды. Онда ел басқарған азаматтардың фотолары мен деректерінен бастап түрлі жәдігерлер қойылған. Музейдегі бұрыш үш кезеңге арналған. Бірінші алаш арыстарының дәуірі, екінші кеңес үкіметінің кезеңі, үшінші тәуелсіздік алған жылдардағы тарихи бөлімдер. Ал бүгінгі Қазақстанның бастауында еліміздің мемлекеттік тұрғыда іргетасын қалаған алаш арыстары дейді департамент басшысы. Біріншісі жаңа алаш орда қайраткерлерінен бастадық. Олар енді өздеріңіз білесіздер, баяғыда автономды Қазақстан мемлекетін құру туралы мәселе көтеріп сол жолда күрескен азаматтар. Ол әрине бірінші кезекте мемлекет қызметке байланысы деп санаймыз, сондықтан да сол кісілерден бастадық бірінші кезеңде. Биыл мемлекеттік қызмет органдарының құрылғанына 20 жыл, 23 маусым мемлекеттік қызметкерлер күні. Бұл шарада осы мерейтой аясында ұйымдастырылды. Мұражайдағы ашылған бұрышта музей мұрағатындағы жәдігерлер мен тиісті мәліметтер жинақталған. Сондай-ақ бұл орыннан ел басқарған азаматтар жайындағы материалдарды да кездестіруге болады. Болашақта аталмыш бұрыш кеңейтіліп, құнды тың деректермен толықтырылмақ. Бұл жерде енді архивтен алынған Алашорда үкіметіне байланысты фотосуреттер, архивтен алынған құжаттар және кеңес дәуіріне қатысты фотосуреттер, құжаттарды көруге болады. Шараға қатысқан тарихшылардың пікірінше, еуропалық үлгідегі кәсіби толық жасақталған мемлекеттік құрылымды алғаш алаш арыстары бастап құрған. Сондықтан әрбір ел азаматы болашақ ұрпақ Алашорда үкіметінің тарихынан толық хабардар болуы міндетті. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шетелде тұратын қазақ диаспорасы балаларының 15-ші халықаралық олимпиадасы арқа жерінде өтті. Үш күндік білім бәйгесіне 7 мемлекеттен келген 56 үміткер қатысты. Жүзден жүйрік атанғандар бүгін арнайы диплом және медальдармен марапатталды. Ал ең үздік дегендер қазақстандық жоғарғы оқу орындарының гранттарын жеңіп алды. Қазақстан ата жұртым, қасиетім, ана тілім атты 15-ші халықаралық олимпиаданың жүлдегері Айсұлу Әбеуғали Қытай Халық Республикасынан келген. Айсұлу екінші дәрежелі дипломға ие болса да, отандық жоғары оқу орындарының бірінен грант жеңіп алды. Ата жұртым Қазақстан, арқа тірер елім Қазақстан кейінге сондай қуаныштамын. Әрі Қазақстанға үлкен-үлкен рахметімді айтам. Осындай маған бір грант сыйлап жатқанына маған өзім елім туған жұртымда қалып арғартай бір кірпіш болып қалауыма жол ашып бергеніне өте үлкен-үлкен алғысымды айтамын. Ал Тәттігүл Сетказинова болса Алтай Республикасы Қосағаштан келіп отыр. Бүгінгі марапаттау кеште қандасымыз бірінші дәрежелі дипломға ие болды. Тәттігүл орыс мектебінде оқыса да қазақ тілін жақсы меңгерген. Ол болашақта отбасымен қазақ еліне көшіп келуді жоспарлап отырғанын айтады. Және осы жерде заңгер мамандығын бітіріп прокурор болуды армандайды. Осы ата мекеніме келгеніме, ата бабамның жерін өз аяғыммен осы жермен жүрдім, өте қуаныштымын. Қазақстанға үлкен рахмет айтамын, сондай мүмкіндік беріп тұрғанда отбасым бәріміз Қазақстанға жатқымыз келеді. Мен прокурор болғым келеді, юрист. Үш күндік білім бәйгесіне Иран, Түркия, Өзбекстан, Қырғызстан, Монғолия, Қытай, Ресей Федерациясының Самара, Омбы және Алтай өлкесі құрама командалары қатысты. 56 дарынды оқушы екі кезен бойынша бақ сынасты. Олар алдымен шығарма жазып, кейін әділқазылар қойған сұрақтарға ауызша жауап берді. Осылайша алыс және жақын шетелдегі қазақ балалары ана тілі мен әдебиетін, Қазақстан тарихы, мәдениет пен өнер тақырыбында ой жарыстырып, танымдық қабілеттерін шыңдады.
Аталмыш шараны ұйымдастырушылар Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі, Дарын Республикалық ғылыми практикалық орталығы және Қарағанды облыстық білім басқармасы Сарыарқа дарынды ғылыми тәжірибелік орталығы. Қазақстан ата жұртым, қасиетім, ана тілім атты халықаралық қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен олимпиада 15-ші рет өтіп отыр. Осы 15 жыл ішінде мыңнан астам шетелдерде тұратын қазақ диаспорасының дарынды, талантты балалары қатысқан екен. Солардың ішінде 130 бала Қазақстан жоғарғы оқу орындарының мемлекеттік грантына ие болып, қазір Қазақстанда білім алып, оқып, ата жұртқа оралып, отбасын құрып, егемен Қазақстанымыздың қарыштап дамуына еңбек етіп жатыр. Халықаралық олимпиаданың қазылар алқасының төрағасы, халықаралық қазақ тілі қоғамының президенті академик Өмірзақ Айтбайұлы және жоғары оқу орындарының ғылымдары мен білім қайраткерлері болды. Сондай қатысушылар киелі орындарға саяхаттар, экскурсиялар жүргізіп, театрлық қойылымдарды тамашалады. Ажырқы Сисен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Абай қаласындағы ішкі істер басқармасының ауласына қызметте қаза тапқан тәртіп сақшыларына арнап ескерткіш орнатылды. Қазақстандық полицейлер күніне орай өткізілген шарада жұмыс барысында мерт болған батырларды еске алып қана қоймай, концерттік бағдарламамен спорттық жарыстар да ұйымдастырылды. Арнайы өткізілген жиынға Қарағанды облысының ішкі істер департаменті басшысының орынбасары Ардақ Ынтықбаев та қатысты. Абай қаласындағы ішкі істер басқармасында ұйымдастырылған шара қаза тапқан тәртіп сақшыларын еске алудан басталды. Сондай-ақ 2000 жылы қызметтік міндетін орындау барысында көз жұмған Александр Истомин жайлы түсірілген операция «Сирена» атты көркем фильм келген қонақтардың назарына ұсынылды. Александр осыдан 18 жыл бұрын 26 қазанда қаруланған аса қауіпті қылмыскерді құрықтау барысында қаза болған. Осы жиынға Александр Истоминнің анасы да келген еді. Марқұмның анасы осылай өз баласын ұмыт қалдырмай еске алып жатқан полиция қызметкерлеріне алғысын жеткізді. Өз ұлым туралы айтар болсам, Александр өте мейірімді, адал азамат болған еді. Бүгін міне ұлымның жасап кеткен ерлігі жайлы түсірілген фильмді тамашаладым. Өте әсерлі болды. Барлық полиция қызметкерлеріне осылай еске алып, ұмытпай жүргендеріне рахмет. Сонымен қатар шара барысында марқұм болған Алданыш Тайғожинді да тәртіп сақшылары еске алды. Ол 2003 жылы қылмыскердің қолынан аяусыз өлім құшқан еді. Еске алуға арналған салтанатты жиынға марқұмның қызы Айлана да қатысты. Ол да ішкі істер департаментінің қызметкерлеріне алғысын жеткізді. Әкемнің өмірден өткеніне биыл 15 жыл болады. Әрине осылай әкемді құрметтеп еске алып жатқан тәртіп сақшыларына алғысымды жеткіземін. Барлығына рахмет. Бұл жиынға ішкі істер департаменті басшысының орынбасары Ардақ Ынтықбаев та қатысты. Ол өз сөзінде тәртіп сақшыларының қызметі аса қауіпті екендігін атап өтті. Қазақ ардагерлер, қонақтар және әріптестер, жер бетінде әртүрлі мамандық пен қызмет бар. Соның ішінде ең қастерлісі отанды қорғаушылар мен бейбітшілік күзетіп тұрған тәртіп сақшыларының жұмысы. Ол қайтпас қасалықтың бүкіл ерлік жігердің белгісі. Осыдан тура 26 жыл бұрын Қазақстан полициясы құрылды. Тәуелсіздік жылдарында біз қылмыспен күрес, қоғам қауіпсіздігін сақтауда бірқатар жетістік жеттік. Өкінішке орай, осы мерзім ішінде халықтың тыныштығы мен қауіпсіздігін сақтауда Қарағанды гарнизоны 26 қызметкер қызмет барысында ерлікпен қаза болды. Артынан өшпес із қалдырды. Салтанатты жиынның соңы полиция қызметкерлерінің мерекесіне арналған концерттік бағдарламаға ұласты. Мұнда ішкі істер департаментінің қызметкерлері өз өнерлерін келген қонақтардың назарына ұсынды.
Сонымен қатар, дәл осы күні Абай қаласындағы Жігер стадионында футболдан жарыс өтті. Бұл жерде ішкі істер органдарының қызметкерлерінен құралған 35 команда өзара кім мықтыны анықтады. Бүгінгі турнир өте жоғарғы деңгейде өткізілуде. Полиция қызметкерлерінің 26 жылдығына байланысты. Біз бұл жарысқа жыл сайын атсалысып қатысамыз. Былтыр 3-ші орын алған болатынбыз. Биылда өте жақсы деңгейде өткізілуде. Командалардың дайындық деңгейі өте жоғары. Жарыста бірінші орында Абай ауданының ішкі істер басқармасының командасы еншіледі. Ал екінші орында жылдам қимылдайтын арнай жасақтың жігіттері қол жеткізсе, үшінші орында мамандандырылған күзет қызметінің спортшылары қанағат тұтты. Барлық жеңілпаздарға арнай медальдар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңызды. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, сау болыңыздар.